көше бір 5 или 7 квартал жүрем. Содан кейін қайтып үйге қарта жүрем. Сонда уже дейтін где-то 4 шақырым жүреді екенмін. 4 шақырым жүреді екенмін. Содан кейін енді, конечно, позитивный, жақсы аффирмацияларды айтып жүру керек. Вот. Бүгінгі күнге сәттілік тілеп. Вот. Енді мінекей жемендей бұлай үйге барамын. Уже білетін боласыздар қаншама жүретінімді. Вот. Осылай мінекей үйге жетемін. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі күнге берекет, бақыт, қуаныш, сәттілік болсын сіздерде. Мен осылай күнде ертеңгісі мен жүремін. Осы яққа қарта где-то 5-7 квартал өтемін. Содан кейін чуть-чуть отырып, жаңағындай визуализация жасаймын өзімнің өміріме керектік неге. И сосын обратно. Енді мінекей кері үйге қарта кетіп баратырмын. Қалдарыңыз қалай? Сіздер қалай таңдарында бастайсыңдар? Әр адам әртүрліше бастайды. Кейбіреулер өздерінің сиыр, соларды шығарып салып атады. Менде сиыр жоқ, менде сад только. Алма, вишня, слива, сондай помидор, огурцы, сондай зат. Жалпы бүгін помидорды надо разобрать. Уже все. Бірақ бетін жауып қоямын, үспейді ғой. И сосын және тағы бүгін сливаны жинап, тоже кептіріп алғым келеді. Жалпы сливаны уже жинадық, варенье жасадым. А сіздер биыл не істедіңіздер? Не дайындап тастадыңдар? Огурцы біз шамалы еттік. Огурцының көбісі үсіп кетті биыл. Шамалағы огурцы өзіміздің жаз бойы жейтін. Так как балдарымыз жан-жақта, сол бізге жетеді. А помидордан мен уже тұздап алдым. Сіздер тұздадыңдар ма? Мен тұздап алдым. Енді қалғанына жаңағыдай не істегім келеді. Аджика сондай жасағым келеді. Соны бүгін жинап, қазір самыц жинап, сол аджика жасап тастау керек на зиму. И еще сливаны да жинау керек.